А сейчас это прям срочно надо или надо играть? Шинчи болу Алекса Аманович. Жазылған дегенменде қапталда 28-ші және шабуыл шебінде 9-ші нөмірлі Джеффри Чинедо. Чане в честь ушедшего недавно Свена Йорана Эриксона. Күттердің қайсын көреді екеміз. Алаңда алай. Одан бөлек Марат Быстров, Бейсебеков дәл сол. Привет. Қалдай бөттік. Чинедо ортаға қарай Томасовке. Ұңайсызда болып қалды Барталец. Сол аяғымен Барталет Чинедо! Го-го-го-го! Жіберген мүмкіндіктердің есесін қайтарды қазір. Джеффри Чинедо! Қайталап көрсетуде қазір режиссерлар Барталет. Сол аяғына қарай ыңғайластырып алды. Өте тамаша пас Джеффри Чинедоды қараңызды. Кім ұйықтап қалды қазір? Корнвик. Корнвик қорғаушы емес. Бұл жартылай қорғаушы. Бұл ал соның кесірі қазір. Дюнгеландқа жетіп отыр. Әріптесім Нұрәлі айтты ғой. Ұра беру керек, ұра беру керек. Кіреді деді. Өте шықты Камара. Доп сақтап қалды Астана елігінде. Вараговский және ойтар. Гривши. Подача. И ошибается врата! Соншама сынға алды 45 минуттың нәтижесі бойынша бірінші кезеңде. Ал бұл жігіт шықты да өзінікін дәлелдеді. Дубль автоатак кетті. Дюнгеланд қателік қорғаушыны. Да, любой другой футболист здесь мог растеряться. Мяч рикошетом, через два рикошета. Сначала вратарь неудачно выбил, затем рикошет от защитника. Три игрока перед Чинедо стояли. Можно было просто потерять мяч из виду, но Чинедо вовремя сориентировался. Торе Петерсен қатып кеткен екен. Дюнгеланд шығарғысы келген, енді бұл да қателік негізі. Дюнгеландтың да өзіне керек, өзіне қойылған барлық талаптарды орындады деуге болады. Екі ойын нәтижесі бойынша таразы басын теңестірді. Ал енді осы бір жерде Каремов. Рамазан! Гол, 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 гол! Каремов! Астана! Вот и не хватило. Вот и не хватило, как ты и говорил, действительно, Солтвейт, которому нужно было уделять особое внимание, именно он ошибся. Именно он ошибся, именно он неудачно откатил вратарю назад. И этой ошибкой воспользовался свеженький Каримов. Что Чинеду, что Бабаян все-таки мог перестроить своих футболистов, он смог найти правильные слова. Ну и естественно, когда твой соперник вот так вот прет вперед все 90 минут, ты уже... На последних секундах начинаешь терять концентрацию. У тебя просто сил не хватает. Фал. Сонымен күтеміз. Джон Рейч топ тойынға қосты. Сырғыстырды жеңіз. Құтты болсын қазақ елі. Марин Томасов. Овертаймда керек емес. Ештеңенің қажеті жоқ. Бізге 95.